Құрметті көрермен, бүгінгі біздің репортажымыз өзін-өзі басқару күніне арналады. Өзін-өзі басқару күні бұл мұғалімдердің орнын оқушылармен алмастыру арқылы ерекшеленеді. Ал қазіргі таңда бізде оқушыларымыздың мұғалімдікке деген дайындығы қызу түрде басталып кетті. Кеттік бірге шолып шығайық. Мінекей бұл жерде біздің оқушыларымыздың мұғалімдікке деген дайындықтары басталып кеткен секілді, тіпті өздерінің жұмыстарымен ақылдасу үстінде. Өте керемет әсер болып жатыр бұл жерде. Мектеп атмосфераны ары қарай біз сабақтармен жалғастыратын боламыз. Құрметті достар, бүгін сіздерге жаңа сабақтар бекітіліп берді. Сол сабақтарға барып сабақтарыңызды өте берсеңіздер. Жақсы бәрі түсінікті болса, сабақтарыңызға барыңыздар. Дәл қазіргі сәтте мен өзімде оқушылардың атмосферасын сезінгім келіп тұр, себебі сабақ процесі өте қарқынды түрде жүріп жатыр. Ендеше дәл қазір менің сабағым. Кеттік, бірге көрейік. Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгін бізде қазақ тілі сабағы. Сіздерге мен сағадан әсер сабақ беретін боламын. Көңіл күйлеріңіз қалай? Сабағымызды бастаймыз ба? Ендеше кеттік. Есім мағынасына қарай алға бөлінеді. Есептік, реттік, жинақтық, топтық, бұзалтық және есептік. Дәл қазіргі сәтте 3-ші А сыныбында ағылшын сабағы екен. Бұл жақта Көптеу Ақгүл өзінің сабағын өтіп жатыр. Қанекей ең әуелі бірінші тамашалап көрейік, қандай қызықтар орын алып жатыр екен. Апай берген қандай сезімде екен, сабақ беру тәсілі ұнады ма? Ұнады. Дәл қазіргі сәтте менің қасымда осы сыныпқа сабақ берген Ақгүл тұр. Ақгүл, саған сабақ ұнады ма? Қалай, сезім қалай? Сол туралы жалпы өз ойыңды айта кетсең. Маған сабақ өте қатты ұнады. Мұғалімдердің орны ерекше екенін осы сабақ беру арқылы түсіндім. Енді алдағы уақытта осындай жобалар, осындай керемет сабақтар өткізіп тұрсақ деген ойым бар. Ал енді біз басқа да сабақтарда қандай жағдай болып жатқанын атмосферасын сезінуге кеттік. Ал ендігі кезекте 6-ші Ә сыныбында тарих сабағы екен. Мерей апайдың сабағына кеттік, бір шолу жасап қайтайық. Параграфтары. Түрік қағанаты бізде өмір сүрген жылдары 552-603 жылдар. Бізде түрік қағанатын негізі қалаушы қаған, Думан қаған. 552 және 603 жылдар. Думан қағанға келген жыл. Ал қазір көріп тұрғандарыңызда 7-ші А сыныбында химия пәні өтіліп жатыр. Бұл жақта мұғалім өзінің сабақтарын түсіндіру үстінде. Кеттік, бір шолып қайтайық. Химиялық реакциялардың типтері. Бізде химиялық реакциялар 4 типке бөлінеді. Біріншісі қосылу, айырылу. Ал енді біз дәл қазіргі сәтте мектебіміздің оқушы жөніндегі орынбасары Жанар апаймен бірге сұхбат алғымыз келіп тұр. Жанар апай, сізге осы идеяны айтқан кезде, жеткізген кезде қандай әсерде болдыңыз, қандай қорқыныш сезімдері болды? Енді дәл қазіргі сәтте біз сіздің үмітіңізді ақтау үстіндеміз, өз ойыңызды білдірсеңіз. Бүгін бізде арнайы оқушылардың өзін-өзі басқару күні жұмыс жасауда, яғни балалар бүгін өзін-өзі басқару ұйымының ұйымдастыруымен мұғалім ретінде сабақ беруде. Шынымен де алғашында бізде қорқыныш болған, яғни балалар мұғалімдер орнында қалай сабақ береді екен, немесе олардың берген сабағы балаларға қалай әсер етеді деген сауал туындаған. Дегенмен, яғни Мерсер айтқандай, құрдастар арасындағы оқытудың өте жақсы деңгейде, жоғары деңгейде жүріп жатқанын көріп жатырмыз. Өте әсерлі және қызықты, бір-бірімен бірлесе отырып, өте жоғары деңгейдегі тамаша таным түсініктерін кеңейтуге мүмкіндіктер ашылуда.
өте жақсы сәтті жұмыс күні Біздің тарих пәнінің мұғалімі Ажар апай тұр, және біз Ажар апайдан ойын сұрағымыз келіп тұр. Ажар апай, сізге осы өзін-өзі басқару деген идеяны айтқан кезде қандай ойда болдыңыз, және сіздің алған әсеріңіз қандай? Бөлісе кетсеңіз. Өзін-өзі басқару күні өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Менің бүгін 4 сабағым бар еді. Оқушылар өте жоғары дайындықпен келіп, сол 4 сабағымды өткізіп беріп жатыр. Өте қуаныштымын. Бір жағынан балалар маған ерекше бір көңіл күй сыйлап, бір жақсы демалыс сыйлап жатса, екінші жағынан өздеріне сондай бір жауапкершілікті алып, сондай жақсы бір істер ұйымдастырып атқарып жатыр. Жетінші сыныбына келдім мен. Өткен уақытта қайталап, болашақта олар химия таңдайтын балаларға кішкене дайындадым. Реакция типтерін үйретіп. Ал құрметті көрермен, біздің осынау қызыққа, тәжірибеге толы, осынау өзін-өзі басқару деп аталатын күніміз өз мәресіне жетті. Бізбен бірге осы репортажды көргендеріңіз үшін көп рахмет.